Қазақ халқы ежелден барлық мерекеде жарыс ұйымдастырған. Елімізде бәйге, көкпар, жамбату, құсбегілік, теңгелу және садақ тарту сынды ұлттық спорт түрлері қарқынды дамып келеді. Бүгін Наурызнама 10 күндігінің 7-ші күні, яғни ұлттық спорт күні. Осы орайда Көкшетау тұрғындарының назарына спорт түрлері ұсынылуда. Әріптесім Лаура Дәулетбек баяндайды. Наурызнамада белгілеген ұлттық спорт күніне орай облыс орталығында түрлі шара ұйымдастырылды. Соның бірі салтанат сарайында. Бірнеше спорт ойындарынан жарыстар өткізіп жатырмыз. Ол қазақ күресі, тоғызқұмалақ, асық ату, арқан тарту ойыны. Онан кейін тазы көрмесі болады. Ұлттық ойындарын насихаттап, халыққа көрсетіп, халыққа таныту мақсатында осы іс-шараларды жасап жатырмыз. Халық білу керек өзінің дәстүрін, спорт ойындарын. Ел ішінде өтетін кез келген мереке ұлттық ойындарсыз өтпейді. Әсіресе қазақ күресіне басымдылық беріліп отыр. Қазақша күрес қазақ халқының ерте кезден қалыптасқан спорт ойындарының бірі. Басқа халықтардың ұлттық күрес түрлерімен салыстырғанда қазақша күрестің өзіндік ерекшеліктері көп. Мен қазақ күресімен бір жарым жыл айналып жүрмін. Маған қазақ күресі қатты ұнайды. Себебі біз осы қазақ күресімізде өзіміздің денемізді шынықтырып, және де осы қазақтың спортын дамытқымыз келеді. Мен барлық жасөспірімдерді қазақ күресіне шақырамын. Өйткені бұл біздің ұлттық спортымыз. Ертеден келе жатқан көне ойынның тағы бір түрі асық ату. Бұл ойын арқылы бала жастайынан ой қабілетін шыңдап, дәлдікке, ептілікке, шырақтылыққа және ұстамдылыққа тәрбиеленеді. Асықтың бізге пайдасы ол денемізді қыздырады. Дене бұлшық еттерін қозғалмаған жерлерін қозғалтады, адамға пайдасы өте зор. Асық ойнаған қызық. Облыс орталығында ұлттық ойындардың түр-түріне қатысып, бақсынап жатқандардың қарасы қалын. Бүгінгі күн ұлттық спорт түрлерін жаңғыртып, салауатты өмір сүру салтына көшуге мүмкіндік бергендей. Лаура Дәулетбек, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.